Лондонда ереу үлсоңы жаппай тәртіпсіздіктерге ұласты салдарынан 6 полицей жарақат алған. Ашуға болыққан жұрт қоқыс контейнерлерін өртеп, күшті құрылым өкілдеріне кірпіш лақтырған. Бірнеше адам тұтқындалды. Алайда олардың нақты саны әзірге белгісіз. Негізі наразылық шарасына қара нәсілді жігіттің қазасы себеп болған. 15 маусымда тәртіп сақшылары оны қамауға алған еді. Ереуіл қатысушылары тұтқында өзінде полицейлердің Эдир Дакостаны аяусыз соққыға жыққанын айтады. Соққы салдарынан 25 жастағы жігіт өткен аптада ауруханада жан тапсырды. Алайда тәуелсіз комиссия мүшелері мұның бәрін жоққа шығарып отыр.